Америкада Науырыз мейрамын тойлау ерекше үрдіске айналуда. Көктемнің ізгілік төгілген мерекесі Бруклинде алғаш рет тойланды. Түркі елдерінің өкілдерімен Қазақ-Америка альянсы ұйымының өкілдері ұлттық дәстүр әспеттелген мәдени бағдарлама ұсынды. Мерекелік шараға қатысқан Бруклин мэрі Науырыз мейрамы жылда өткізілетін жеткізді. Сан түрлі ұлттық мәдени және салт-дәстүрлік көріністердің ұштасқан қойылымы Бруклиннің ресми әкімшілік ғимаратында алғаш өтіп отыр. Түркі тілдес елдер фестивалінің ашылуына қатысқан Бруклин мэрі Эрик Адамс жұртшылықты күн мен түн теңескен Науырыз мерекесімен құттықтады. Сондай-ақ Бруклин тұрғындарының 47% құрайтын өзге ұлт өкілдері әдет-ғұрпын ана тілдерін сақтауға мүмкіндік жасалғанын жеткізді. Осыдан 5 жыл бұрын Біріккен ұлттар ұйымының бас ассамблеясының шешімімен молшылық пен достықты паш ететін Науырыз мейрамы халықаралық мереке болып жарияланған болатын. Оңдаған ұлтты ортақ мереке аясында біріктірген Науырыз мейрамының мән-маңызының жоғары екендігіне көз жеткіздім. Бірлікке үндейтін бұл мерекеден сіздердің бай мәдени мұраларыңызға қанықтым. Бруклин қазақ диаспорасының ең көп шоғырланған мекені болып саналады. Біз алғаш рет Науырызды тойлап отырмыз. Енді дәстүрлі түрде атап өтілетін болады. Мерекелік концертте қазақ, түрік, әзірбайжан, түрікмен, өзбек, қырғыз әндері шырқалды. Әсіресе би ұжымдарының өнері көпшілікті таң қалдырды. Сызылтып ән салған Алтынай Сапарғалиева көрермендер көңілінен шықты. Наша благотворительная организация Казахско-Американский альянс. Біздің ұйым коммерциялық емес, бірақ Нью-Йоркте жүздеген шаралардың өтуіне ұйытқы болдық. Суретшілер көрмесі, концерттік бағдарламалар және мәдени көпшілік шаралар өткіздік. Осылайша біз Америка халқына ұлттық өнерімізді танытудамыз. Өйткені әрбір жүрекке тек мейірім мен мәдениет арқылы жол табуға болады. Біз өз отанымызбен мақтанамыз. Бруклин әкімшілік ғимаратының қабылдау бөлмесі бір күнге түркі елдері халықтарының асханасына айналды. Оның ішінде қазақтың ұлттық тағамдары ерекше орын алады. Қамбар Бекенов, Майра Кабиева, Майк Джойл, Бруклин, ақш.